6 сынып, сабақтың тақырыбы. Қашықтық жүріп өтудегі шығармашылық тапсырмалар. Ауысканов Диас, мемлекеттік тілде оқытатын Мичурин орта мектебі, дене шынтыру пәнінің мұғалімі. Сабақтың мақсаты: түрлі дене жаттығуларын іс жүзінде орындау, олардың ағзаға тигізетін әсері мен энергетикалық жүйемен байланысын ұсыну және көрсету. Сәлеметсіз балалар, жалпы дамыту жаттығуларды бастаймыз. Жоғарыдан төменге дейін. Бірінші жаттығу: бастапқы қолымызды белімізге қоямыз. Мойын жаттығу: бірінші алға, артқа, оңға, солға жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және 1, 2, 3, 4. Келесі екінші жаттығу: қолымызды иыққа қоямыз. 4 алға, 4 артқа айналдырамыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және 1, 2, 3. Жаттығуды аяқ. Балалар, келесі жаттығу: қолымызды қайшалаймыз. Қолымызды алдыға созамыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және 1, 2, 3, 4. Аяқтады жаттығуды. Балалар, келесі жаттығу: оң қолымыз жоғары, сол қолымыз төмен. Керілі сермеу жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу бел жаттығу. Бірінші 1 алға, 2 артқа, 3 оңға, 4 солға. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және 1, 2, 3. Жаттығуды аяқтан. Келесі жаттығу бел жаттығу. Белімізді айналдырамыз оңға және солға. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді солға. 1, 2, 3, 4. Және 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтан. Келесі жаттығу созылмалы жаттығу. Алдыға қарай созыламыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және соңғы рет. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды аяқтан. Келесі жаттығу созылмалы жаттығу. Қолымызды алдыға тік ұстаймыз, оңға солға созылмалы жаттығуды бастаймыз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Және соңғы рет. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу: екі аяқпен кесек-мезек секіреміз. 10 аяқта 10 рет, сол аяқта 10 рет. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді екі аяқпен 10 рет секіреміз. Жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Балалар, осымен жаттығу аяқталды. Балалар, біз қазір имитационды жаттығуды қараймыз, содан кейін қайталаймыз. Олар бізде екі топқа бөлінеді: классикалық және шаңғы тебу. Бірінші жаттығу: бір мезгілде қадамсыз қозғалысқа еліктеу. Бұл тапсырманы 3 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу: қолдың қадамсыз өзгеру бағытында қозғалуы. Бұл тапсырманы 3 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу: шаңғышының орнында секіру. Бұл жаттығуды 3 рет қайталаймыз. Бір сатылы адаммен бір уақытта сырғанауды модельдеу
бұл жаттығуды 3 рет қайталаймыз. Келесі алдыңғы жаттығуды қайталаймыз, бірақ біз қолдың жұмысын қосамыз. Бұл жаттығуды 3 рет қайталаймыз. Балалар, осымен бізде сабақ аяқталды. Бәрлеріне рахмет, сау болыңдар.